Ассалаумағалейкум қадірлі ағайын, қайырлы кеш болсын. Біздің алдымызда жайылып кетіп бара жатқан бура айғырдың үйірі, бізді көріп жүретін, қарап жүретін, біздің салған видеоларымызды байқап, бақылап жүретін көрермендердің барлығы бура айғыр жайлы біледі. Әр видеосында айтып отырдық бұл айғыр жайлы. Енді қосылып жатқан, бізге енді тіркеліп жатқан көрермендерге де тағы айта кетейік. Бура мұғалжар айғыр 2021-дің құлыны, Баянды Санжар шаруа қожалығынан келген Баклан деген айғырдың баласы. Мына тұрған кішкентай құлын бүгін туды, иесі бүгін құлындады. Аллаға сансыз шүкірліктер болсын. Сол бура айғырымыздың осы үйірі ғой. Былтыр салған кезінде алдында биелердің саны аз болған. Биыл биелердің санын көбейттік. Өсіп келе жатыр, Аллаға шүкір. Осы жылқыларымыздың санымен бірге сапасы да өссін, жылқымыз асылдансын деп арнайы мұғалжар айғырлар әкеп салдық. Баянды Санжар шаруа қожалығынан осы бураны алдық. Және Баймұра деген айғыр әкелдік. О да 2021-дің құлыны. Ол Бәйтерек деген айғырдың баласы. Өстіп жылқыларымыз Сарыарқаның даласында, арқаның кең төсінде жайылып өсіп жатыр. Бізде биылғы қыс қаталдау болды. Қыста жаңбыр жауды, жерге мұз қатты, жайылым жоқ болды. Жылқы жайылуға мүмкіндік болмады, себебі қатпар мұз жатты. Мұздың астында шөп жатты, сондықтан мұзды тесіп жылқыларға шөпті алу оңай болған жоқ. Жылқыларымыздың күйі түсті, жүдеді. Ал енді қазір Құдай көктемнің берекесін беріп, қар еріп, мұз еріп, күн жылып, жерге көк шөп шығып, жер қайта құлпырып, жылқыларымыз жайылып, күйлері жап-жақсы болып қалды. Биелеріміз құлындап жатыр, құлындап жақындап қалды. Өздеріңізде не жаңалық ағайын? Сіздер жақта төрт түліктеріңіз қалай болып жатыр? Жылқыларыңыз, сиырларыңыз, қойларыңыз, түйелеріңіз төлдеп аман есен өсіп жатыр ма? Жайылымдарыңыз қалай? Жай күйлеріңіз жақсы ма? Айта отырыңыздар, бізде біле отырайық. Амандық болсын ағайын.